Өндіріс, туризм, экспорттық жобалар мен креативті индустрия. Алматы әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы жыл басынан бері осындай 40-қа жуық бизнес жоспарды қаржыландырыпты. Инвестиция тартумен дайын жобаны қолдаудан бастап бірыңғай сатып алу терезесін жүзеге асыратын ұйым өз қызметі барысында 30 миллиард теңгеге жуық сомаға 600-дей бастаманы қаржыландырған. Кәсібін дөңгелетемін дегендер үшін шаһарда қандай көмек көрсетіледі? Қала экономикасының дамуында кәсіпкерліктің маңызы қандай? Тілші тарқатады. Шаһардың кәсіпкерлік саласында жүзеге асырылып жатқан жаңа жоба көп. Сондай сәтті бизнестің бірі матрас шығаратын осы зауыт. Отандық өнімді қолдау ниетімен өндіріс ошағын аштық деген кәсіпкер қазір 20-ға жуық адамды жұмыспен қамтып отыр. 12 түрлі матрас пен 5 түрлі жастық жасайтын жұмысшылар айына 10 мыңға жуық өнім шығарады екен. 4 жылдан бері нарыққа өз тауарларын ұсынып келе жатқан кәсіпорында алғашында бизнесті қолдауға бағытталған бағдарлама қаржыландырған. В 2020 году в октябре месяце біз 2020 жылдың қазан айында инвестициялық жоба аясында 290 миллион теңге көлемінде несие алдық. Бізге 7 жылға дейін 6% жеңілдетілген несие берілді. Сондай-ақ осы жерге құрылғылар алу үшін 70 миллион теңге бөлінді. Бұл біз үшін әрине айтарлықтай көмек болды. Кәсіпкерлерді қолдауға бағытталған бағдарлама арқылы азаматтар жылдық мөлшерлемесі 2 және 6% болатын несие ала алады. 2% көп балалы, аз қамтылған отбасылардың, бірінші және екінші топ мүгедектерінің, мүмкіндігі шектеулі балаларды тәрбиелеп отырған отбасылардың және шағын өнеркәсіп парктер резиденттерінің жобалары үшін берілсе, 6% мөлшерлеме кәсібін жаңадан бастаушылар мен жұмыс істеп тұрған шағын және орта бизнес субъектілері үшін мүмкін болмақ. Бағдарламаның басты қаржыландыру мақсаттары ол туризм, өндіріс, өңдеу бағыттарлары, инновация және экспорттық жобаларды қолдау, креативті индустрия, әлеуметтік бағыттағы салалар, яғни мектептер ашу, балабақшалар, спорт нысаналарын салу және өндірістік өңдеу бағыттағы нысаналарды салуға жеңілдетілген несиелер беріледі. Кәсіпкерліктің арқасында бүгінде Алматы ел экономикасының шамамен 5-тен 1 бөлігін, бюджеттің 4-тен 1 кірісін қамтып отыр. Ал өңірлік экономиканың қазір 47,5%-ын қалыптастыруға шағын және орта бизнестің өзі қауқарлы. Шаһарда кәсіпкерлікті дамытуға бағытталған жобалар да аз емес. Мәселен, Алматы бизнес 20-25 кәсіпкерлікті дамытудың өңірлік бағдарламасы. Ол бизнес саласына қаржылық және инфрақұрылымды қолдау көрсетуге бағытталған. Оның аясында жылдық мөлшерлемесі 6% көлемінде болатын 500 миллион теңгеге дейінгі сомада жеңілдетілген несие беріледі. Соңғы 5 жылдың ішінде бағдарлама шеңберінде сомасы 27 миллиард теңгені құрайтын 508 жоба қаржыландырылып, 3600 жұмыс орны құрылған. Гүлмарал Изатқызы, Сағынғали Мұңайтпасов, Алматы телеарнасы.